Ақтаудағы шағын кафелердің бірінде өрт шықты. 3-ші А шағын ауданындағы дәмхананың алдымен ас үйі отқа оранған. Лаулаған жалын 240 шаршы метр аумақты түгел шарпып кеткен. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Өрт сөндірушілер тілсіз жауды 3 сағат ішінде ауыздықтады. Ал оқыс оқиғаға тап болған 40 адам далаға шығып үлгерген. Өрт түнгі сағат 1 шамасында басталған. Апатты тоқтатуға төтенше жағдайлар департаментінен 23 техника мен 84 адам жұмылдырылды. Өрт кезінде жағы сол ветерок кафесіне келушілер және қызмет көрсетушілер өздері көшірілген, зардап шеккендер жоқ. Себебі және шығындары Маңғыстау облысы төтенше жағдайлар департаментімен және ішкі істер департаментімен анықталды.